сәуірінде елбасымыз Нұрсан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласы жарық көрді. Бұл мақалада Қазақстан Республикасының тірегі болып табылатын қазақ ұлтының ұлт ретінде жойылып кетудің алдын алудың бірден бір жолы бұл рухани жаңғыру екендігі көрсетілген. Ұлтымыздың генетикалық коды мен ұлттық жадының сақталу жолында елбасымыз алдымызға бірнеше міндеттер қойып өтті. Соның бірі әліпбиімізді латын қарпіне өзгерту. Латын әліпбиіне көшу бұл тұтастай ұлт болып шешуге тиісті күрделі принципті мәселе болып табылады. Қазіргі компьютер мен жаһанданудың заманында интернет жүйесінде үстемдік ететін бұл латын әліпбиі екендігін жасырмауымыз керек. Өзіміздің күнделікті қолданатын электрондық почтамыз, машинамыздың номері, куәліктеріміз барлығы осы латын әліпбиінде берілген. Латын әліпбиіне көшу барысында біздің ұтатын тұстарымыз да аз емес. Біріншіден, әліпбиімізде жат дыбыстарды таңбалайтын әріптерді қысқарту, бұл қазақ тілінің табиғи таза қалпын сақтауымызға көмектеседі. Одан кейін қаріптер қысқару барысында ережелер азаяды, бұл білім беру жүйесінде оқыту принципін жеңілдеді. Одан кейін латын әліпбиіне көшу қазақ тілінің халықаралық дәрежеге көтерілуіне жағдай жасайды. Түбі бір, бауырлас түркі елдерінде осы латын әліпбиі қолданылады. Түркі елдерімен рухани, ғылыми, мәдени, экономикалық қарым-қатынас жасау осы латын әліпбиінде жүзеге асатын болса, бұл өте тиімді болады. Қазақстан Республикасының елін сүйетін ұлтжанды азамат ретінде елбасымыздың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласын қолдаймын. Осы жолда елбасымыз бекіткен мақсаттарға жету үшін жастарды аянбай тер төгіп терең білім алуға шақырамын.